электромагниттік өріс туралы түсініктердің пайда болуы және дамуы оныншы дәріс. Дәрістің мақсаты. Электромагниттік өріс туралы түсініктердің пайда болуы және дамуы. Фараде мен Максвелл. Электромагниттік толқындар туралы түсініктердің дамыту. Және өз жұмысына екі ұқсайтын металдарға әсер ететін химиялық заттардың басқа пайдасыз электро итальяндық физик химик және өнертапқышы Александр Вольта 1745-1747 жылдары өмір сүрген гальванидің зерттеулері туралы оқыды. Ол алғашқы электро аккумуляторын вольтикалық қадалы батарея 1799 жылы ойлап тапты. Қалдық батарея мен вольта химиялық электрдің химиялық жолмен пайда болатындығын дәлелдеді және электр энергиясын тек тіршілік иелері шығарады деген теорияны жоққа шығарды. Вольтаның өнертабысы көптеген ғылыми толқулар тудырды. Басқалары да ұқсас эксперименттер жүргізуге итермеледі. Нәтижесінде электрохимия саласына дамуына себеп болды. Майкл Фарадей 1791-2022 қыркүйекте Лондон жанында орналасқан Ньюингтон батыс қаласында дүниеге келген. Әкесі Джеймс Фарадей 1761-1810 жылдары өмір сүрген темір ұстас. Анасы Маргарет 1764-1838 жылдары өмір сүрген үй шаруасындағы әйел. Майкалдан басқа отбасында Роберт бауыры мен сіңлілері Елизавета мен Маргарет болды. Олар кедей өмір сүрді. Сондықтан Майкл мектептегі толық аяқтамай 13 жасында кітап дүкеніне хабаршы ретінде жұмыс жасады. Ғылым жолы. Фарадей лаборант қызметімен қатар профессор Дэвидің дәрістерін әрдайым тыңдап отырады. Сондай ақ профессор Дэвидің рұқсатымен өзінің химиялық тәжірибелерін жүргізді. Лаборант жұмысын адал және шебер орындаған үшін Дэвидің тұрақты көмекшісі болды. 1813 жылы Дэви Фарадейдің 2 жылдық еуропалық сапарға хатшы ретінде алды. Сапар барысында жас ғалым әлемдік ғалымның көрнекті өкілдерімен кездесті. Олар Андре Мари Ампер, Джозеф Луи Гей Люсак, Александра Вольта. 1815 жылы Лондонға қайтып келгенде Фарадей көмекші ассистент болып тағайындалды. Сонымен қатар ол өзінің сүйікті жұмысының тәжірибесін қоюды жалғастырды. Фарадей өмір бойы 30 мың тәжірибе өткізді. Ғылыми үймелерде оның шеберлігі мен еңбекқорлығына байланысты оған тәжірибе королін деген атақ алды. Күнделікті әрбір тәжірибені мұқият сипаттап жазып отырған кейінірек 1931 жылы осы күнделіктен жарық көрді. Фарадей алғашқы басылымын 1816 жылы жарық көрді. 1819 жылға дейін 40 жұмыс басып шықты. Көбі химия ғылымына арналған жұмыстар болды.
1820 жылы Фарадей корольдік институттың техникалық қадағалаушысы болды. 1821 жылы ол химиядан физикаға көшті. Фарадей ғылыми қоғамда атақты белгілі ғылым ретінде қызмет етті. Өндірістік электротехниканың басталуын электр қозғалғыш туралы мақала жариялады. Электромагниттік өріс 1820 жылы Фарадей электр және магнит өрісінің өзара әрекеттестігі бойынша тәжірибеге қызығушылық танытты. Осы тұрақты ток көзі Александр Вольт, электролиз, электр доғасы, электромагнит ұғымы анықталды. Бұл кезеңде электростатика мен электродинамика саласы жақсы дамыды. Био Савра Лаплас сияқты ғалымдар электр және магнетизммен жұмыс жасау бойынша тәжірибелер жасаған. Ампердің электромагнетизм бойынша жұмысы жарық көрді. Бірінші жылы Фарадей жаңа электромагнит қозғалыстар мен магнетизм теориясы туралы жұмысы жарық көрді. Онда ғалым бір магнит айналасында айналатын магниттік тілше арқылы тәжірибені көрсетті. Яғни ол электр энергиясын механикалық энергия айналдырды. Шын мәнде ол әлемдегі алғашқы электр қозғалғышын ұсын. Майкл Фарадей Сара Бернардқа үйленген. Сара Фарадейдің досының апасы еді. Фарадей отбасы протестанттық. Саниманский қауымдастығының мүшелері болды. Фарадей Лондон қауымдастығында диакон ретінде жұмыс істеген. Бірнеше рет ақсақал болып сайланды. Майкл Фарадей өзінің үстелінде 25 тамызда 1867 жылы 75 жасында қайтыс болды. Фарадей әйелінің жанында Лондон Хайдгейт зиратында жерленген. Ғалым өлгенге дейін қарапайым жерлеу рәсімі туралы айтқан екен. Сондықтан жерлеуге тек туыстары ғана келді. Джеймс Максвелл 1831 жылы 13 маусымда Шотландияның астанасы Эдинбург қаласында дүниеге келген. Әкесі Джон Кларк Максвелл заңгер қызметін атқарды. Ал анасы ерте жаста қайтыс болды. Джеймс бала кезінен оңтүстік Шотландияда өткізді. Бала жас кезінен техникалық ғылымдарға қызығушылық танытты. Джеймс 1841 жылы Эдинбург академиясына түседі. Содан кейін 1847 жылы Эдинбург университетінің 3 жыл оқиды. Мұнда Максвелл серпімділік теориясын зерттеп дамытады. Және ғылыми тәжірибелер жасады. 1850-1854 жылдары Кембридж университетінде оқып, бакалавр дәрежесін алады. Оқуды аяқтағаннан кейін Джеймс Кембриджде сабақ береді. Осы уақытта ол түстер теориясы бойынша жұмыс бастайды. Кейінірек ол теорияны фотосурет өнертабысын табуға пайдаланады. Максвелл электр және магнитті эффектісіне қызығушылық таныта бастады. Ғылым жолы 1856 жылы
джеймс максвелл абердингтегі шотландия маршалл колледжінің профессоры болды. 1860 жылға дейін сонда жұмыс жасады. 1858 жылы маусымда максвелл колледж режиссерінің қызына үйленді. Джеймс сол кезде Сатурн сақиналарының қозғалысы туралы 1859 жылы жұмысын бастайды. Сонымен қатар Максвелл заманауи статистикалық механик негізін құрайтын газдардың кинетикалық теориясын дамытумен айналысқан. 1866 жылы ол өзінің атымен атаған молекулярдың жылдамдықты бөлу заңын тапты. Джеймс Максвелл Кингс колледжін Лондонда натурал философиясы кафедрасының профессоры болды. 1864 жылы Максвеллдің негізгі жұмысы болып табылатын және одан әрі зерттеу бағытын анықтайтын электромагниттік өрістің динамикалық теориясы атты мақаласы жарық көрді. Ғалым ғұмырының аяғына дейін электромагнетизм мәселелерімен айналысты. 1871 жылы Максвелл Кембридж университетіне қайтып оралды. Ол ағылшын ғалымы атына берілген Генри Кевендиш зертханасында физикалық тәжірибелерді басқарды. Зертханада ғалым физиканы оқытып, үйретіп, зертханада жабдықтауға қатысқан. жылы ғалым физикадағы шын мәнде энциклопедиялық мұраға айналған екі томдық электр және магнетизм туралы дәрістер жұмысын аяқтады. 1874 жылдан бастап 1870 жылға дейін Максвелл Генри Кавендиштің туындыларын қолға алды. Туындыларды герцог Девоншир салтанатты түрде ұсынған еді. Ғалым 1879 жылдың 5 қарашасында онкологиялық аурулардан қайтыс болды. Және Портондағы шотландтық ауылда жерленген. Статистикалық физиканың және классикалық электродинамиканың негізін қалаушы. Молекулярдың жылдамдығын таралу заңын авторы, оның құрметіне Максвелл таралуы деп аталды. Сұрақтар. Фарадей мен Максвелл тәжірибелері электромагнит толқындар туралы түсініктерді дамыту. Максвелл теориясының экспериментальды негіздемесі. Назарларыңызға рахмет.